кімде кім кешке төсегіне жататын кезде сол күнгі өкпе ренішінің барлығын сол күнге қалдырып ұйқыға біреуге деген өкпе ренішсіз ұйықтап таңертең кешегі өкпе реніші кешегі күнде қалып тап таза жүрек аппақ көңілмен оянса міне бақытты адам дейді да. Себебі өкпе реніш біреуге деген кикілжің кек кіжіну адамның басындағы бақытын сездірмейтін лас нәрселер екен ғой. Қараңызшы, сіздің көзіңізге кішкентай кірпік түсіп кетсе, ана ауыртып атыр, көзіңіз. Ауыра берсін деп тамағыңыз ішіп отыра бермейсіз ғой. Ауыра берсін деп доп теуіп ойнай алмайсыз ғой. Бүкіл уайымыңыз не болады? Ана кірпікті алып тастау болады да. Сол кірпікті алып тастағаннан кейін барып, тамағыңызды ішесіз, сабағыңызды оқисыз, ойыныңызды ойнайсыз, жұмысыңызды жасайсыз. Кірпік кішкентай болса да, сізді үлкен шаруалардан қалдырады. Ал сіздің жүрегіңізге түскен реніш, сіздің жүрегіңізге түскен кикілжің, біреуге деген өкпе, көзге түскен кірпіктен ауыр да. Өмірдегі көптеген сіздің істеуге тиіс істен, арманнан, алға қойған мақсаттардан сізді қалдырады. Біреу ананы істейді десе, қойшы. Давай мына жаққа былай жасайық, оқиық, қойшы, кім керек десе. Неге? Ішіңіз абидаға толып тұр. Жүрегіңіз қарайған, жүрегіңіз қатайған, көкірегіңіз қарайған. Осы бір өкпе реніштің себебінен қазақтың қаншама талантты ұл қыздары өзінің алдыға қойған мақсатына жете алмай жатыр. Бит көк бөлеп, тоныңды отқа жақпа дейді қазақ. Тоның биттеп кетсе, барда қағып сілкіп, соны тазартта тоныңды киіп кет. Қап мына тоныма бит түсіпті ғой деп тоныңды отқа лақтырып жіберсең, өмірі саған құт береке келмейді. Сол сияқты бізді қазір ағайын туыстан алыстатып жүрген, көптеген идеядан алыстатып жүрген, алайық деген білімнен де, алдыға жылжиық деген мақсаттан да бізді тосып тұрған не нәрсе? Пендешілік. Біреуге деген реніш, әкеңе ренжисің, үй, әкең өсті. Шешеңе ренжисің, шешең маған айтып тастады, ананы үйтпе деді, бүйтпе деді, үй, осы мамамда қызық. Ал біздің ата дініміз, біздің асыл қасиетті дәстүріміз не дейді? Әке шешеңе түх деген сөзді айтып жатыр. Әкең жынды болса байлап бақ дейді. Әкең жынды болып, кенкелес болып, мияусық баса, оған ренжіме дейді. Оны байлап, қолымен зиян беріп қоймас үшін, үстін шешіп тастамас үшін, байлап, бірақ аузына тамағын салып, үстін тазартып ұстап отыр дейді. Бұл қазақтың мың жылдан бергі әке шешеге деген көзқарасы. Сондықтан бізде әкеге реніш, шешеге кіжіну, туысқа реніш, досқа өкпелеу деген нәрселер жолыңызды тарылтатын нәрселер. Абай атамыз не дейді? Міне 175 жылдығын тойлайық деп жатырмыз. Мүмін болсаң әуелі иманды бол, пендеге иман өз ашады жол дейді. Біз жолымыз жабылды дейміз. Өзімізден де ақылы төмен, өзімізден де білімі төмен біреулерге барып жолымды ашып берші, маған бірдеңке оқып берші, мені бір жаққа апарып берші деп өз тағдырымызды бізден де ақылы мен білімі, бізден де танымы мен парасаты төмен адамдардың алдына барып жалынып жүреміз. Ал Абай атамыз не дейді? Мүмін болсаң әуелі иманды бол, пендеге иман өз ашады жол дейді. Сен Құдаймен байланысың дұрыс болса, елдің батасын алып жүрсең, өзіңнің пиғылың дұрыс болса, ол адамның жолы еш уақытта жабылмайды екен.